Президент Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Семейде бірқатар нысандарды аралады. Қалада ашылғанына бір жыл енді толған кондитерлік фабрика бар. Еуропаның озық технологиясын енгізген кәсіпорын қазір печеньенің 35 түрін шығарады. Енді 50-ге дейін жеткіземіз деп отыр. Президент Нұрсұлтан Назарбаев кондитерлік фабриканың жоспарымен танысып, ұжыммен кездесті. 120 адам жұмыс істейтін фабриканың өнімдері қазірдің өзінде көрші қырғыз бен орыс нарығына шығып отыр. Мемлекет басшысы Семейдегі ядролық медицина орталығына да барды. Бұл орталық аймақтық онкологиялық диспансердің жанының бүгін ашылып отыр. Мұнда терапия мен радиоизотопты диагностика бөлімшесі, сондай-ақ радио-йод терапия бөлімшесі де бар. Медициналық мекеме жылына 6000 сырқатқа қызмет көрсете алады. Орталықтағы ең озық медициналық қондырғыларды сәтті пайдалану үшін 87 маман әлемнің үздік клиникаларында оқып келген. Президент бүгін Абайдың мемлекеттік тарихи, мәдени және әдеби мемориалдық қорық мұражайына да барды. Зиялы қауыммен кездесіп, пікірлесті. Бірлік ынтымақ жайын айтты. Жас қартаймек, жоқ тумақ, туған өлмек, тағдыр жоқ, қайтқан өмір қайта келмек. Басқан із, көрген қызық, артта қалмақ. Бір Құдайдан басқаның бәрі өзгермек. Қандай философия? Нұрсұлтан Назарбаев осы Абай қорық мұражайында шығыс облысқа жасаған жұмыс сапарын қорытындылап, журналистерге сұхбат берді. Семей деген ұлы Абайдың, Шәкәрімнің, Мұхтар Әуезовтің туған қызмет істеген жерлері қазақ үшін қасиетті жер. Сондан әдейі Абайдың музейіне келіп, оғысының өмірімен тағы да бір танысып, тағы да бір осыған жаңағы қолдың ұшын тигізіп, ойлап, айтқан сөздерін берген бізге насихаттарын тағы да бір қатынасы ол деген өте үлкен ғанибет. Сондықтан Абайдың музейінде тұрғанда зиялы қауымға Семей халқына айтатыным, мемлекет еш уақытта Семейді ұмытқан емес, ұмытпайды. Бұл жерде біз жылу мәселелерінің барлығын шештік. Жол мәселелерін шештік. Қазақстандағы Ертістен арғарай өтетін ең үлкен көпір салынды, мектептер салынды, зияткерлік мектептерді салынып жатыр, университеттер жұмыс істеп жатыр. Сондықтан барлық жағынан келгенде, барлық еліміз сияқты Семейде өркендеп өсіп келе жатқан ел болып саналады. Өскеменнің өзінде жаңа металлургтармен кездескенімізді көрдіңіздер, мәдени орталық жаңа театр ашылғанын көрдіңіздер. Халықтың көңіл күйі жақсы екенін көріп, мен де үлкен қуанышпенен оларменен қауыштым. Сондықтан айтатын сөз, өңірлерді қанша аралап жүрсек те, Қазақстанның барлық жерінде мынау қазіргі нұрлы жол бағдарламасын, еліміздің 2050 жылға дейінгі барлық бағдарламасын, 30 өскендеген өскен елдің арасына елдің бағдарламасын түбіне келгенде мәңгілік ел құрамыз деген біздің идеямызды халық қолдайды. Халық тыныштықты қолдайды, бірлікті қолдайды, еліміздің ішіндегі бір-бірімен түсіністікті қолдайды. Сондықтан үлкен ризашылықпенен біз осының барлығын көріп бара жатырмыз. Рахмет, мынау Шығыс Қазақстан өңіріндегі барлық тұрғындарға шын жүрегімнен жақсылық, береке, бірлік тілеймін.